Bugünkü takırıp tağı da momun Müslümanın sifatından boluğu kerek bolgan, momun Müslümanın boyunda boluğu kerek bolgan dünyelerden biri. Her bir momun Müslüman mindet türde bul takırıpka muhtaj bolat. Jene sonumen birge bul takırıp arkalı, bul dünya arkalı momun Müslüman Rabbisinin huzurunda öte ülken ülken sisiyapatlarga iyi bolatın dünyanın biri. Ol sabırlık deyip atalat. Sabırlık takırıbı. Sabırlık деген дүние не бол? Sabırlık деген нәрсе жалпы негізгі мағынасы Аллах Тағаланың осы өмірде пендесін сынаған кезінде сол пенденің Раббысының сынағынан Раббысы разы болатындай өте алуы сабырлық дейді. Яғни Аллах Тағала бізде сабырлық деген тек қана біреу бір нәрсе деп бір нәрсе бір жағдайлар болса жым отыруды ғана, тыныш отыруды ғана ойлайды ғой негіз. Сабырлық ол ғана дүние емес. Сабырлық деген нәрсе Аллах Тағала пендені осы өмірде түрлі-түрлі сынақтан сынаған кезде пенде сол сынақтан Аллах Тағала қалағандай, Аллах Тағала бұйырғандай, Аллах Тағала разы болатындай өте алуды сабырлық дейді. Сабырлық әр түрлі нәрсеге болуы мүмкін. Сабырлық, мәселен, түрлі-түрлі қиыншылықтарға сабырлық ету бар. Құлшылық ғибадатқа сабырлық ету бар. Дүниеге сабырлық ету бар. Және сонымен бірге абырой атаққа сабырлық ету бар. Яғни сабырлықтың кез келген сабырлық деген нәрсе Алла субхана тағала пендені біреуіне мал дүние береді, біреуіне мал дүние бермейді. Біреуіне денсаулық береді, біреуіне денсаулық бермейді. Біреуіне қайғы береді, біреуіне қуаныш береді. Әрқайсысында Аллах тағала разы болатындай көріністе өте алуын және Аллах тағаланың шешімін қабылдай алуын, Аллах тағаланың үкімін қабылдай алуын, Аллах тағала бұйырғандай, Аллах тағаланы көрсеткендей Алла разы болатындай өте алуды сол ұстанымды сабырлық дейді. Кей кезде адам сабыр қылмау керек кездер болады. Сабыр қылмау керек кездер, яғни сабыр қылмау керек кездер дегенде мысалы біздің ойлап қалған сабырлығымыз бөлек дүние. Біз мәселен жым отыру, тыныш болу, үндемеу, әшейін отыру деген сияқты, яғни сол нәрсені сабырлық деп ойлаймыз ғой. Мәселен не дейді? Мынау имам Шафи рахимахуллах болу керек. Өзінің бір сөздерінде айтады, егер де бір адамның отбасына, бір адамның семьясына, отбасына, бала шағасына біреу келіп зұлымдық қылып атса, оның жым отыруы, оның сабыр қылып жым отырып үндемей отыруы, оның есектен ешқандай айырмашылығы жоқтығын білдіреді дейді. Яғни кей орындар бар, адам баласы не қылу керек, кей орындарда адам баласы ашулану керек болған орындар болады. Кей орындар бар, адам баласы ашулану керек болады. Мәселен, діни мәселелерде, не болмаса Аллах Тағаланың үкіміне байланысты, шариғи, не болмаса мысалы елді қорғау, желді қорғаудың соғыстың ішінде деген сияқты. Яғни бірақ ол ашулану деген нәрсе біздің ойымыздағыдай шегінен шықпау керек. Кез келген нәрсенің, яғни сабырлықтың да өзінің несі бар, Аллах Тағаланың қойып берген сызықтары болады. Сабырлықтың басталуы, сабырлықтың аяқталуы. Сабырлықтың шегі болмайды деген дүние бар ғой. Иә, дұрыс, сабырлықтың шегі болмайды. Бірақ біздің ойымыздағы тыныш отыру деген нәрсенің басталуы, аяқталуы болады. Тыныш отыру, үндемей отыру деген нәрсенің басталуы, аяқталуы болады. Мәселен, біздің бағанағыдай менің семьямда, отбасында отырсам, келіп менің семьяма, отбасыма біреу келіп зұлымдық қылып атса, біреу келіп тиісіп атса, мен былай жым қарап, Алла өзі сабыр берсін, Алла өзі сабыр берсін деп жым отырмаймын. Бұл кезде мен не істеуім керек болады? Мен бұл кезде мен өзімнің отбасымды қорғауым керек болады. Дәл сол сияқты елге бір душпан келді. Елге бір душпан келді де келіп біздің жаңағы елімізді шауып жатыр, ұрып жатыр, соғып жатыр. Біз не қылып жатырмыз? Құдай сабыр берсін, Құдай сабыр берсін деп үндемей отыруымызға болмайды. Ол кезде адам не қылу керек? Ол кезде адам қолына жаңағы керекті заттарын алып сол душпанға қарсы шығу керек деген сияқты. Яғни сабырлық деген дүние Аллах Тағала бұл өмірде пендені түрлі-түрлі сынақтармен сынаған кезде сол сынақтардан Аллах Тағала разы болатындай, Аллах Тағала разы болатындай және шариғат, шариғи шеңбердің төңірегінде өте алуды айтады. Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде сабырлық жайында бірнеше аяттар айтады. Соның бірі Али Имран сүресінің 2-ші аятында я юхаллазина аману сбиру ва сабиру дейді. Ей Аллаға иман келтірген момындар, сабырлы болыңдар. Сабырлы болыңдар. Аллах Тағаланың сендерге келген, Аллах Тағала тарапынан келген сынақтарымен сабырлық танытыңдар және өздеріңнің араларыңда болатын. Яғни Аллах біреу арқылы, мәселен, сынақтың түрлері болады. Мәселен, бір сынақтардың ешқандай адамның оған қатысы жоқ. Мәселен, ешқандай адамның бір-біріне қатысы жоқ болған адам баласының басы сынақтар келуі мүмкін. Мәселен, менің перзентім, Аллах Тағала перзентімді алып қойды дейік.
Hiç kanday adamın boğa nesi yok, adamın boğa katı yok. Ol ağırdı, Allah Tağala onu kaytada neğildi aldı. Osu kezde men Allah Tağala tarafından kelip jatkan dünyaya ne isteyimin sabırlık kılam. Jene sonumen berge bir-birinin arasında bolatın dünyaları bolat. Biri kelip oruğu mümkün, biri kelip soğuğu mümkün, biri kelip mal dünyasını alıp koyu mümkün. Ol kezde de adam neğildiydi? Ol kezde adamdan, adam tarafından kelip atkan, adamlar arkalı bolu atkan sınakka sabır kılu, Allah Tağala tarafından adamların katısı bulmağın nersege de sabır kılu. Yani sabır kılu degen nerse ne ol? Yani sonday bir basma, kanday da bir iz tüskün kezde, basma kanday da bir dünya tüskün kezde, jaksı, men osudan kalay şıgım gerek. Men osudan kalay şıgım gerek, men niye aytuğum gerek, menin ustanımım kalay bolu gerek. Son nerse de Allah jene onun paygambarı kürsetken jolmen şıgıp kete aluda ne deydi? Onu sabırlık deydi. Mesela kılçılık ibadatka sabırlık etu. Mesela biz yanday umrağa geldik. Birinci umrağa gelin gezimizde Bälenbay kilometreden boyu ne kıldık? Aş geldik. Ağzımız oraya zeyd. Keldik de zatlarımızı koyduk. Kaydan araya çıkıp gittik. Yanday meşke araya çıkıp gittik. Oy tavap jasadık onun içinde. O tavap jasap atkana birevimiz joğalıp gittik. Birevimiz tavamay kaldık. Sığılıp gittik. Ana bol bir kese jağdaylarım naşarlap gitti. Süyttik de tavap jasap boğandan keyin Safa Marwa'ga vardık. Күн жаңында ананын іші суық, жердің асты мұздай. Оны біз ары-бері жүрген кезде шаршадық, жете алмай қалдық. Дәл сөйтіп жүрген кезімізде азан не болды? Ауы жауатын уақыт болды. Ауы жауатын уақыт болған кезде біздің жейтін не тамағымыз жоқ, не суымыз жоқ. Үйтіп-бүйтіп сол бір күндер өтті. Жалпы Алла субхана ва тааля бізді сол кезде ғибадатымызбен сынады. Ғибадатқа сабырлық ету деген осыны білдіреді. Яғни, ғибадат құлшылық жасап жатқан кезде мен пландастырам, былай болатын шығар деп ойластырам, бірақ Аллах Тағала маған сол ғибадатым арқылы ғибадатты басқаша, менің планымнан өзгеше қылып мені не қылады? Мені сынады. Бұл ғибадат арқылы сыналу. Не болмаса, намаз оқу керекпіз. Намаздың уақыты болып қалды, бірақ жұмысымыз әлі бітпей жатыр. Мына жақтан тағы да бір проблема шығып жатыр. Сол кезде менің ұстанымым қалай болады? Не болмаса, азанда ерте тұрып, жаңағыдай құлшылық, тахаджуд намазын оқу, не болмаса дәрет алу. Кез келген Аллах Тағала адам баласын мәселен ғибадатпен сынайды. Міне сол ғибадат жасап жатқан кезде түрлі-түрлі сол ғибадатыма тосқындық қылатын кейбір нәрселер, мейлі ол адамдар тарапынан болуы мүмкін, не болмаса мейлі ол өмірде ешкімнің тарапынан емес, қарапайым болуы мүмкін. Оның бәрінде сол кезде мен Аллах Тағала менен осыны қабыл қыл, Аллах Тағала маған қазір не айтқысы келеді деген сияқты Аллах Тағала разы болатындай көрінісіне өте алу, бұл ғибадаттың сабырлығы. Не болмаса біреудің басына ауру береді, біреудің басына проблема береді, біреу банкротқа ұшырайды, біреу жаңағыдай аварияға ұшырайды. Не болмаса біреудің сол ол жерде уже адам баласының басына келетін қайғы қасіретке сабыр қылу. Кей кезде дүниеге сабыр қылу деген сияқты дүние келеді. Мәселен, Алла субханаһу ва тааля сізге үйіп-төгіп не береді? Үйіп-төгіп Аллах тағала дүние береді. Бірақ ол дүниені біз қай жолға сарыптаймыз, қай жаққа сарыптаймыз? Міне осы кезде Алла субхана ва тааля тарапынан бізге келген әрбір нәрсені Алла разы болатындай көрінісіне өткізе алсақ, онда Алла субхана ва тааля ол сынақтан дұрыс өттік деп есептелінеді. Бұл жөнінде Аллах тағала Құран-ы Кәрімде өте бір Бақара сүресінде өте керемет бір аятты айтады. Әрдайым біз айтатын аяттарымыздың бірі Алла не дейді? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ дейді. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ Ey момын мұсылмандар, біз сендерді міндетті түрде сынаймыз дейді. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ Не нәрселермен сынаймыз? Аллах санайды. Қауіп-қатермен сынауымыз мүмкін. Яғни басыңа қиыншылықтар келіп, қауіп-қатермен сынауымыз мүмкін. Уәл жуи аштықпен сынауымыз мүмкін дейді. Уана қуси минал амвали мал дүниелерінде алып қойып сынауымыз мүмкін. Уәл анфуси туған туысқандарыңды, бауырларыңды, әке-шешелеріңді, бала-шағаларыңды алып қойып сынауымыз мүмкін. Уәл самарати қылып атқан диқаншылықтарыңды, бизнестеріңді алып қоймен сынауымыз мүмкін. Уәбәшири собирин эй Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам осы сынақтарда мен разы болатындай көріністе өткен сабыр қылушыларға не берген сүйінші хабар берген әнна ләхум жәннәт оларға не бар? Оларға жәннәт бар дейді. Қауіп қатер келуі мүмкін мәселен. Бәленбай жыл бойы өзімізде көрдік қой еліміздің басындағы өткен түрлі-түрлі қиыншылықтар. Момын мұсылмандардың қазіргі таңда да біздің елімізде болмаса да басқа елдерде болып жатқан қауіп қатерлер. Біреулер тарапынан зорлық-зомбылықтар, түрлі-түрлі соғыстардың ұйымдастырылуы, түрлі-түрлі ашаршылықтардың болуы, мына одан кейінгі келген уәл-жуу сияқты. Яғни Алла субхана ва тааля бұл өмірде кім Аллах Тағалаға иман келтірсе, Аллах Тағаланың разылығына жетем деген
жан үмітпен өмір сүретін болса, ол деген сөз мен мүлде бұл өмірді қиыншылықсыз өтемін деген сөз емес. Бізде мәселен намаз оқысаң жолың жүріп кетеді, намаз оқысаң бизнесің болып кетеді, намаз оқысаң анау болады, намаз оқысаң мынау болады деген сияқты сөздерді айтып адамдар намазға шақырады ғой. Ал кей адамдар ойлайды, мен намаз оқысам болды, бәрі нәрсе әдемі болатын шығар. Мен намаз оқысам бизнесім болып кетеді, мен намаз оқысам зор болып кетеді деп ойлайды. Жоқ, құлшылық ғибадатты біз бұл өмірдегі бір рахат өмір сүру үшін істемейміз. Момын мұсылмандар құлшылық ғибадатты Аллах Тағаланың алдындағы рахат өмір үшін, жәннатқа жету үшін істейді. Ал құлшылық ғибадат істеген адамдардың басына Аллах сынақтар бермей қоя ма? Жоқ, сынақтар береді. Бұл мысалда Аллах Субханаһу ва Тағала Құранда не деді? Уала наблуваннакум, біз сендерді ей момын мұсылмандар міндетті түрде сынаймыз. Бір адам бар, тақуа адам. Өмірінде ешқандай не болған жоқ, ешқандай бір проблемалар туындаған жоқ. Бірақ өмірінде намаз оқиды, құлшылық қылады, зікір қылады, тақуа көріністе. Бірақ оның тақуалығы қай дәрежеде екені қашан белгілі болады? Қашан басында сынақ келген кезде ғана белгілі болады. Қарапайым кезеңде адамдардың барлығы идеал бола береді. Қарапайым кезеңде ешқандай проблема жоқ кезеңде адамдардың бәрі керемет бола береді. Бірақ қашан ол адамның кім екендігі қашан шығады? Қашан мынандай қысымдарға келген кезде, қысымдар болған кезде ол адамның ішіндегі шынайы бел кейіпеті неғып кетеді, шынайы кейіпеті сыртқа шығып кетеді. Сол үшін Алла Субханаһу ва Тағала адам баласының жүрегіндегі Аллаға деген, ақыретке деген жүрегіндегі иманының қай дәрежеде екендігі жүзеге шығу үшін Алла Субханаһу ва Тағала бұл өмірде түрлі-түрлі құлшылықтарды бұйырады, бізге қиындық туындатып қояды. Мәселен, басымызға түрлі-түрлі қиыншылықтар береді, қайғы-қасірет береді, бізге қиындық туындатып қояды. Дүниемізге байланысты қайғы-қасірет береді, бала-шағамызға байланысты қайғы-қасірет береді. Яғни осы өмірде түрлі-түрлі нәрсеменен, түрлі-түрлі алаңдарда бізді неғып көреді? Аллах Тағала сынап көреді. Міне сол алаңда біз, Алла маған осы жерде қалай ұстанды бұйырды, мен Алла, мен не істесем менен Алла разы болады деп өте алсақ қана, онда біздің шынайы имандылығымыз, шынайы мұсылмандылығымыз жүзеге шығады. Одан кейін Алла Субханаһу ва Тағала, мынау бізде айтамыз ғой, мысалы ораза ұстағанның сый сияпаты өте үлкен деп айтамыз, е ораза ұстаған сый сияпаты өте үлкен дейміз. Дәл сол сияқты сабырлық екінші нәрсе бар. Оразадан бөлек тағы да сабырлық қылу. Сабырлық қылудың да сый сияпаты есепсіз болады. Сабырлық қылудың да сый сияпаты есепсіз. Неге ораза ұстаудың сый сияпаты есепсіз болады? Өйткені оның ішінде не бар? Өйткені оның ішінде сабырлық қылу деген нәрсе бар. Азанда ауыз жаптық. Сөйтіп әбет кешейін жақсы болды, әбеттен кейін нелер пайда болды? Жұмыстар шығып қалды, анау болу керек болды, мынау болу керек болды, аяқ асты мен шөлдеп кеттім, қарным ашып кетті, шыдай алмай жатырмын, үлгере алмай жатырмын, түрлі-түрлі. Яғни түр анажа, мәселен кеше жұма күні болды, жұмада не қылдық? Намаз оқыдық, ана жаққа келейін десек автобус жоқ, жаяу келдік. Бір сағат бойы жүріп келдік, 3 километр жер жүріп келдік. Уже күннің астында еще қанша тағы да не болдық? Шөлдедік, тағы да қарнымыз ашты. Азанда жаңа ауыз жапқандарымыз бар, жаппағандарымыз бар. Яғни бұл жерде де келдік. Кейіндік қарасақ уақыт әлі 2 сағат бар. Аш жіберем бе? Ішіп қойсам ба, ішпесем бе? Осы жерлерде Алла Субханаһу ва Тағала бізді, егер де бізді әшейін күндегі азаннан кешке шейін мынандай жаңағы кондердің астында салқын жерде ораза ұстасақ ол қатты проблема болмауы мүмкін. Бірақ Алла Субханаһу ва Тағала ол кезде оның шынайы оразасы жүзеге шықпайтын болғаннан кейін сондай нәрселерді не істейді Алла Тағала? Ұйымдастырып бізді сынайды деген да. Сол кезде сол құлшылыққа, сол кезде сол нәрсеге сабыр қылып соңына шейін жеткізе алсақ, Алла Субханаһу ва Тағала ондай адамдарға Алла Субханаһу ва Тағала ондайларға есепсіз не береді деді. Мына Аллах Тағала не дейді? Иннама юаффа сабируна ажрухум бигайри хисабин дейді. Аллах Тағала Зумар сүресінің 10-шы аятында иннама юаффа сабируна, расында сабыр қылушыларға ажрухум, сондай сабыр қылушыларға әжірлері, сый-сияпаттары беріледі. Бигайри хисабин, несіз? Есеп кітапсыз. Есепсіз сабыр қылушыларға. Неге? Алла Субханаһу ва Тағала біздерге түрлі-түрлі қиыншылықтарды, яғни мынандай сұрақ туындайды. Момын мұсылмандар қиыншылықтарды неге оңай қабылдайды? Өйткені момын мұсылмандар сол аз қиыншылықтың артында ненің бар екенін біледі, көп сыйлықтың бар екенін біледі. Аз қиыншылықтың артында көп сыйлықтың бар екенін білгеннен кейін соған сабыр қылу арқылы кішкентай ғана уақыт мен соған сабыр қылып тұрайын, маған не беріледі? Мәңгі сый-сияпат беріледі деген үміті болғаннан кейін кез келген қиыншылықты ол дұрыс жеңуге әрекет жасайды.
Мәселен, Аллаһ Тағалаға біз дұға қыламыз. Аллаһ Тағалаға біз дұға қыламыз. Ол дұғалардың қабыл болуы, болмауын Аллаһ шешеді. Бірақ дегенмен, Алла Субхана Тағала адам баласына берген қиыншылықтарды не үшін береді десек, яғни бірнеше мақсаттар болса, сол мақсаттардың бірі адамның сұраған нәрсесін беру үшін береді дейді. Аллаһ Тағала адам баласына қиыншылықтарды бірнеше мақсаттар бар. Сол мақсаттардың бірі ол не? Сол уақытта Аллаһ Тағала қылған құлшылық ғибадатының ішіндегі дұға тілегін ертерек қабылдау үшін береді дейді та. Бір адамның басына қиыншылық береді, не үшін? Соның дұғасын қабылдау үшін, соның дәрежесін көтеру үшін, соның күнәсін кешіру үшін, соған есепсіз не беру үшін? Сыйлықтар беру үшін. Алла Субхана Тағала Құран кәрімінде не дейді? Истаину бис-сабри вас-салати дейді. Сендер не қылыңдар ей момын Müslümanlar istaino Allah'tan yardım tilingdir neminin sabırlık benin ve salati namaz benin. Ondan bolatın bolsa sabırlık jene namaz ekevi Kudaydan surab alu kerek bolgan jerimiz bizdin. Yani Allah Tağala adam balasının başına türlü kıyınçılık beredi. Sol kıyınçılıkka sabır kılu arkılı sol sabırlık benin Allah'tan özüne kerek nersen ne qıb alu üçin surab alu üçin. Енді өзіңіз ойлаңыз, әрбір қиыншылықтың соңында, әрбір қиыншылықтың ішінде қайтарылмайтын нелер болады? Дұғалар болады. Әрбір қиыншылықтың соңында, не болмаса әрбір қиыншылықтың ішінде қайтарылмайтын дұғалар болады, бірақ ол қайтарылмайтын дұғаларға сабыр қылушылар ғана жетеді. Сабыр қылмаушылар емес. Және сонымен бірге әрбір намаздың соңында да осындай нәрсе бар. Әрбір намаздың соңында дұға қылыңдар, өйткені әрбір намаздың соңында дұғалар қайтарылмайды деген дүние бар ғой. Бізде мынандай нәрсе бар. Мәселен, бір керемет нәрсе айтайын. Біз ат-тахият намаз оқып болған, ат-тахият оқимыз, ат-тахият деген салауатты айтамыз ғой. Салауатты айтқаннан кейін дұға қылуға болады. Нәпіл намаздарда сіз қазақша дұға қылсаңыз да болады. Нәпіл намаздарда қазақша дұға қылсаңыз да болады. Және сәжделерде, сәждеге жатқан кезде нәпіл намаздарда қазақша дұға қылсаңыз да болады. Мәселен, сіз түнгі тағат үшін намазға тұрдыңыз, намаз оқыңыз, намаз оқып болғаныңыз, сәждеде жаттыңыз. Сол жерде Аллаһ Тағалаға қазақша дұға қылсаңыз болады. Бірақ шарты не? Шарты е Алла маған машина бер, е Алла маған үй бер, е Алла маған жай бер емес. Яғни ақыреттік болған дүниелерді қазақша сұрауыңызға болады. Енді ондай болса екі дүние бар. Аллаһ Тағала Құранда арнайы өз атап кеткен истаину бис-сабри вас-сала намазбен және сабырлықпен Аллаһтан не сұраңдар? Жәрдем сұраңдар. Өйткені осы екеуінде біздің дұғаларымыздың қабыл болуын тездететін дүние бар. Адам баласының қылған дұғаларын, тілектерін тездететін, қабыл болуына ертерек үлес қосатын нәрсе бар. Ол не? Ол намаз бен және сабырлық. Бірақ сабырлық деген қай кездегі? Түрлі-түрлі қиыншылық пайда болған кездегі, сол қиыншылыққа қылынған сабырдың алдында. Бірақ ол қиыншылыққа қылған сабырлық қашан болады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірде бір қабірдің жанынан өтіп баратады. Бірде бір қабірдің бір мазараттың жанында кетіп баратса, сол мазараттың жанында бір ана айқайлап жылап жатқан болады. Шашын жаңа жұлып, жағасын жыртып, айқайлап тұрып жылап жатқан болады. Және ол жылаған кезде әшейін жылау ғана емес, Аллаһ Тағалаға қарсы келетін сөздерді айтып, "Ей Құдай, мен не жаздым саған? Неге оны алып қойдың? Оны алғаннан гөрі мені алсаң болмайды ма?" деп бетін ұрып, жағасын жыртып жылап жатқан болады. Неге? Өйткені ол кезде оның баласы қайтыс болған болады. Бір ананың баласы қайтыс болған, баласын апарып көміп қойған, ол мазардың төбесі не қылып жатыр? Айқайлап, шашын жұлып, жаңағындай жағасын жыртып жылап жатыр. Және аузынан қандай сөздер шығып жатыр? "Е Алла, неге үйттің? Е Алла, неге бүйттің?" деген сөздер шығып жатыр. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жанынан өтіп баратады. Жанынан өтіп баратады да айтады: "Ей Алланың құлы, Аллаға сабырлық қыл. Алланың берген сынақтарына сабырлық қыл" дейді. Сонда жаңағы әйел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды танымай қалады, айтады: "Ей, сен өзің жолымен кет. Менің басыма түскен дүние сенің басыңа түскен жоқ қой" деп оны не қылады? Ұрысып жібереді. Пайғамбарымыз үндемей ар жаққа қарай не қып қалады? Кетіп қалады. Сосын пайғамбарымыз сұлысым кетіп болғаннан кейін адамдар айтады жаңағы әйелге: "Ей, сен қандай адамсың? Жаңағы саған сабырлық қыл деп айтқан кім еді?" Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам еді ғой дейді. "Сен соған қарай қатты айттың, қатты сөйледің" дейді да. Қараңыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бұл жердегі ұстанымын қараңыз. Келді, жақсылыққа шақырды, сабырлық қыл деді, бірақ пайғамбарымызға анау жекіп тастады. Айтпесем, сен кімсің, мен кім екенін білесің ба, мен пайғамбармын" деп айтса болар еді. Бірақ және сен тозақисың, сен анаусың деген сөзді де айтқан жоқ. Бірақ не қылды? Үндемей кетіп қалды. Неге? Өйткені анау ананың жүрегіндегі қайғысын, дәрежесін пайғамбарымыз не қылды? Ол білді. Өйткені қазір қанша оған бір нәрсе айтқаныңмен ол не істей алмайды? Оны қабылдай алмайды. Қарсы шығып қалмаса оны қабылдай алмайтынын білгеннен пайғамбарымыз не қылды? Үндемей кетіп қалды.
Сосын жаңағы әйелге жаңа сөз айтқан кезде жаңа әйел айтқанына өкініп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның алдына барып, "Я Расулллах, кешіріңіз. Мен сіз екеніңізді білмей қалдым" деп кешірім сұрағанда пайғамбарымыз сосын не деді? "Ас-сабру инда садматил уля" деді. Сабырлық қылу деді ең алғашқы соққы берілген кезде болады деді. Басымызға түрлі түрлі қайғы қасіретті Аллах біздің дәрежемізді көтеру үшін, Аллах бізге сый-сияпат беру үшін, есепсіз сыйлық беру үшін, біздің дұғаларымызды қабыл қылу үшін берген кездегі ең алғаш кезде өзімізді ұстап, "Е Алла, сенің тағдырың ғой, мені жақсылыққа өзің шақыр" деп ең алғашы соққы келген кезде сабырлық қыла алсақ, Аллаға қарсы шыға алмасақ, негізгі сыйлық берілетін сабырлық сол кезде болады деді. Ал енді басымызға қайғы қасірет келгеннен кейін айтатын нәрсеміздің бәрін айтып болып, істейтін нәрсеміздің бәрін істеп болып, ұратын нәрсенің бәрін ұрып болып, соғатын нәрсенің бәрін соғып болып, ақыр соңында ешқандай шарамыз қалмағаннан кейін, бәр нәрсені істеп болғаннан кейін, "Хо, Құдайға шүкір, мен сабыр қылдым, сабырлық қылайын, сабырлық қылайын" — ол сабырлық деп есептелінбейді дейді. Яғни сабырлық деп есептелінбейді деген нәрсенің мағынасы не? Мына жерде Құран-ы Кәрімде Аллах Тағала есепсіз сыйлық берем деген сабырлық, және де пайғамбарымыз Құран-ы Кәрімдегі сол сабырлық қылған кезде дұға қылсаң, дұға қайтарылмайтын дұғаларды берем деген сабырлық, айында содматил уля — ол ең алғашқы соққы болған кезінде болады дейді. Сонымен бірге өмірдегі түрлі-түрлі нәрсеге сабырлық қылу — бұл Аллах Тағаланың тағдырына иман келтіруменен бірге болады. Егер де адам Алланың тағдырына иман келтірмеген болса, онда ол сабырлық қылу оған өте қатты қиын болады. Сабырлық қыламайды десек те болады. Жақсы, Аллах Тағаланың тағдырына иман келтіру деген нәрсе, тағдыр деген дүние бар, мәселен, арнайы өзінің тақырыбы бар, айтылатын сабағы бар, айтылатын аяты мен хадисі бар. Бірақ кішкентай ғана тез түсіндіру керек болған нәрсе болатын болса, Алланың тағдырын былай есептесеңіз болады. Мына керемет сөз бар: "Мен бір нәрсені пландастырам, сен бір нәрсені пландастырасың, жоспарлайсың, мен бір нәрсені жоспарлаймын, сен бір нәрсені жоспарлайсың, бірақ Алла өзінің жоспарын жасайды. Мен бір нәрсені жоспарлаймын, мен былай, сен обедтен кейін сағат 3:30-да мен мына жаққа кетемін" деп пландастырын. Не болмаса, "Мен қазір мынау бизнесті жасаймын, ол мынанша ақша тауып береді, мынанша болады" деген. Мен бір нәрселер жоспарлаймын, сен де менімен бірге бір нәрселер жоспарлайсың, бірақ Алла субхану тағала дәл сол жоспарды мен жоспарлаған күйінше жасап беруі мүмкін. Не болмаса, ол жоспарды мен қаламаған күйімде не қылуы мүмкін? Өмірде жасауы мүмкін. Дәл сол мен жоспарлағанымдай өтсе де, не болмаса Аллах жоспарлағандай, мен жоспарлағандай өтпесе де, істелінген нәрсені Аллах Тағаладан деп қабылдап, Аллахтан өмірімізде жақсылықты іздеп отыруымыз — бұл тағдырға иман келтіру деп есептелінеді. Тағы да бір керемет бір көрініс бар, мынандай нәрсе бар. Мәселен, қалай айтса болады, өмірімізде бәріміз өткенде бірінші әрдайым айтамыз ғой, бірінші келген кездегі оқиғалар, бірінші келген кездегі оқиғалар Аллах Тағала бізді бірінші келген кезде қалай әжептәуір сынақтармен сынады, бірақ ондай қатты үлкен сынақпен сынаған жоқ, бірақ сонда да дегенмен өзімізге жараса сынақтармен сынады. Біз олай ойлаған жоқ едік, бірақ Аллах Тағала бізге басқаша не қылды? Басқаша нәрсені дүниеге планда, басқаша нәрсені берді бізге. Дәл сол кезде менің ұстанымым қалай болу керек? Дәл сол кезде, яғни менің басыма келетін нәрселер, менің өмірімде болатын оқиғалар мен жоспарлаған күйінше болмаса, момын мұсылманның ұстанымы қандай болады? Жақсы, мен мынаны жоспарладым, бірақ олай болған жоқ, басқаша дүние жүзеге асты, енді мен не істеймін? Жай отырам, "Е Аллах Тағала, мен осыны қалаған едім, бірақ Аллах Тағала сен маған не қылдың? Бұл нәрсені бұлай берген жоқсың" дейміз. Дағыны сол болып жатқан оқиғаның ішінен өзімізге керек нәрсені іздейміз. Өйткені Алла субхана тағала момын мұсылманға хайырсыз болған нәрсені өміріне жоспар қылып бермейді. Аллах тағала момын мұсылманның басына момын мұсылманға хайырсыз болған нәрсені жоспар қылып бермейді. Бүткіл нәрседе біз үшін не болады? Хайырлы бір іс болады. Біз пландастырған нәрсеміз болса да, болмаса да, оның ішінде бізге хайырлы болған не бар? Бір іс бар. Бастысы, анау момын мұсылман сол хайырлы болған істі не қылып алу керек? Тауып алу керек. Сол хайырлы болған істі тауып алсақ, онда біз мына өмірдегі Аллах Тағаланың сынақтарынан дұрыс өте алуға әрекет жасаймыз.
Әр қайсымыздың өмірімізде әр түрлі оқиғалар бар. Және өмірде әр адам ойлайды, менің өмірім ең қиыны шығар деп ойлайды. Менің өмірім ең қиыны шығар деп ойлайды. Бірақ әр кімнің басында өзіне лайықты несі бар? Өзіне лайықты қиыншылығы бар, өзіне лайықты сынағы бар. Бірақ кей кезде менен қатты ешкім қиналып жатқан жоқ деп ойлап отқан адам өзін басқа біреуді көріп, шүкір, менің сәл жақсы екен ғой деп ойлайды. Менің сәл жақсы екен ғой деп ойлайды. Бірақ Алла субхана тағала баршамызды айтып өзі өте алатын нәрселермен сынасын иншалла. Одан кейін қараңыз. Аллах Тағала дейді Құран-ы Кәрімде Мұхаммед сүресінің 31-ші аятында айтады: "Уала наблуваннакум хатта на'ламал муджахидина минкум вас-сабирин" дейді. "Уала на'ла уала уала наблуваннакум" біз сендерді міндет түрде не қыламыз? Сынаймыз дейді. Біз сендерді міндет не үшін? "Хатта на'ламал муджахидина минкум" сендердің іштеріңде шынайы Аллаға бет бұрғандарың жүзеге шығарылу үшін дейді. Сендердің іштеріңде шынайы Құдайға иман келтіріп, шынайы ойбай мен Құдайға иман келтірдім, мен тағдыр иман келтірдім, мен Аллаға иман келтірдім, мен жәннатқа барғым келеді, Алла не болса со болды дейтін адамдарды жүзеге шығару үшін біз сендерді не қыламыз дейді? Сынаймыз, осы берейін, және сендердің ішінде кім сабырлылар, кім сабырлы еместерді сынау жүзеге шығару үшін не қыламыз дейді? Біз сынаймыз дейді. Сабырлық деген нәрсе бұл сондай, сынақ деген нәрсе бұл сондай, бұл елгезер секілді. Онды елгезерден өткіземіз ғой біз. Сол кезде оның бетінде, оның ішіндегі қоқырсықтар не қып қояды, елгезердің ішінде қалып қояды. Яғни Алла субханаһу ва тааля момындарды солай не қылады? Момындарды солай сынайды. Қайсысы шынайы, қайсысы өтірік екендігі. Бірақ сол сынақтардан Алланың сабырлығымен өте алса, сабырлық деген нәрсе ол не? Жым отыру ғана емес, Алланың берген тағдырына разы болып, және сол тағдырдың ішінде ол үшін арналған жақсылықты іздеп өте алса, онда ол сынақтан өте алды. Онда ол сынақтан өте алды. Жақсы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистері, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Ат-тухру шатрул иман" дейді. Тазалық иманның несі? Жартысы. "Валхамдулиллахи тамлаул мизан". "Валхамдулилла" деген сөз дейді. Қияметтегі адам баласының мизам деген таразы бар ғой, мизан таразы, амалдар өлшелінетін. Қараңыз. Кімде кім "Валхамдулиллах" деген сөзді айтса, сол таразы сауапқа толып кетеді дейді. Сол тауап толып кетеді дейді. "Ва субханаллахи вальхамдулиллахи тамлааани ау тамлау ма байна самавати вал ард". Ал кімде кім "Субханаллахи вальхамдулиллахи" дейтін болса дейді, аспан мен жер не қылады дейді? Аспан мен жер сауапқа толып кетеді дейді. Аспан мен жер сауапқа толып кетеді дейді. "Ва салату нурун". Ал намаз болса ол нұр дейді. Намаз ол нұр. Егер де адам намаз оқитын болса, ол адамнан не пайда болады? Ол нұр шашырап тұрады одан. Қазір бұған тоқталамыз иншалла. "Ва садақату бурханун". Ал садақа беру бұл дәлел дейді. Бұл оның имандылығы, мұсылмандығының несі дейді? Ол дәлелі дейді. "Ва сабру дияун". Ал сабырлық бұл сәуле дейді. Сабырлық ол не? Сәуле дейді. "Вал Құрану худжатун лака ау алейка". Ал Құран дейді, не сенің пайдаңа, не сенің зияныңа худжат дейді. Күллу нәс яғду фабайу нафсаху фамуътиқуха ау мубиқуха. Әрбір адам өзінің амалын жасайды, оның ішінде өзін құрдымға кетіріп жатқандары да бар, өзін үлкен дәрежеге жеткізіп жатқандары да бар деп пайғамбарымыз айтады. Кішкене-кішкене жеке-жеке тоқталуға әрекет жасайық. Бірінші, ас-салату нурун. Намаз ол нұр дейді. Нұр деген нәрсе ол не? Бізде нұр, мынаны екі дүние бар. Мәселен, жарық дейміз ғой, біз жалпы жарық дейміз. Бізде сәуле бар, сәуле бар, сонымен бірге нұр бар. Айдан не, күннен не шығады? Күннен сәуле шығады. Айдан не шығады? Айдан нұр шығады. Айырмашылығы біреуінен, мысалы күннен кәдімгідей жарық шығады сыртқа қарай. Айдан жарық шыға ма? Айдан жарық шықпайды. Айдың жарығы бұл күннің сәулесінің несі? Ол шағылысы. Ай өзінен сәуле не қылмайды? Шығармайды. Ас-салату нур, ас-салату нурун дейді. Намаз ол не дейді? Намаз ол нур дейді. Ол деген сөз, егер де ол намаз адамда болатын болса, адам негізі нұр шығармайды. Бірақ адамда намаз деген нәрсе болатын болса, ол иманның сәулесі де одан нұр болып шығады одан. Қараңыз, қайталайын. Мәселен, адамда не бар? Адам бар. Адамнан бізде нұр шықпайды негізінде. Бізде нұр шықпайды. Бірақ егер де адамда намаз деген нәрсе болатын болса, бұл сол түсіп жатқан сәуле шағылысып сыртқа қарай нұр тарататын нәрсеге ие болады ол. Егер де ол адамда ол намаз болмаса, ода ондай нәрсе болмайды. Жақсы. Иман деген нәрсе бізден бір
сәуле тарататын дүние болса, иман деген сәуледегі тарататын дүние болатын болса, егер де бұл біздің денемізде намаз деген дүние болатын болса, ол адам баласынан сол иманның нұры шығады. İmanның nuru шығады. Ол деген сөз не? Мәселе мынау түн, түн қараңғы, түнді жарық қылатын нәрсе ол не? Ол ай. Түн қараңғы болса, ол да күн жоқ болып тұрады ол кезде. Ал сол қараңғылықты жарық қылатын нәрсе ол не? Ол ай. Бірақ ай ол өзінің сәулесімен жарық қыла ма? Жоқ, ол немен жарық қылады? Күннің сәулесімен нұр шашырап әлемді жарық қылады. Ондай болса иман деген дүние, иман деген дүние бір күннің орнында болатын болса, намаз намаз. Бұл жаңағы біздің нұрымыз болатын болса, ал ай ол біз. Қашан, қашан біздің иманымыз, иманымыз біздің денемізде намазымыз болып, оны иманның әулезін қабылдап нұр қылып шашырата алатын болса, онда ол адам қараңғы жердегі жүрген жарық таратып жатқан дүниеге сияқты адамға айналады. Ал енді иманның сәулесінен пайда болған нұр деген нәрсе ол не? Яғни адам бір адам болды. Ол нұр тарата деген сөз менің бетім жап жарық болып жан жағымды аппақ қылмайды. Бұл жан жағымдағы қоғамға өңшең пайда істемесе зиян тимейді. Ya, misal ağzımdan gözümden çıkan nur ol ne? Yani gözümden adamlar yani gözüm arkalı, ne bolsa kulağım arkalı, ne bolsa ağzım arkalı, ne bolsa kolum arkalı, yani bükül denem arkalı, içki jan dünyam arkalı, sözüm arkalı, isim arkalı adamlara ne fayda verim men? Men jılılık sıylay alam. Adamlara jılılık sıylayım, adamlar menimen ömür sürgendigi üçün ne kıla aladı? Qona aladı. Адамдар момын мусульманмен өмір сүргендігі үшін ол қуану керек негіз. Момын сомен көрші болғандығы үшін, ол оның әкесі болғандығы үшін, ол оның баласы болғандығы үшін, ол оның жолдасы болғандығы үшін, ол оның досы болғандығы үшін, ол оның көршісі болғандығы үшін, ол онымен ауылдасы болғандығы үшін, ол онымен сапарға шыққандығы үшін, ол онымен бірге бизнес жасағандығы үшін, ол онымен бірге диқаншылық жасағандығы үшін әсілінде ол момын мусульман сондай дәрежеде, егер де иманның сәулесі намазы менен нұр болып шығып жатқан болса, онда оның жанын қоршаған адамдар одан не алу керек? Одан ләззат алу керек, рахат алу керек. Оны мен өмір сүргендігі үшін ол не қылу керек? Сендей досым болғандығы үшін, сендей бауырым болғандығы үшін, сендей жолдасым болғандығы үшін, сендей көршім болғандығы үшін Құдайға шүкір айтам дейтіндей дәрежедегі адамға айналса, онда иншалла оның бойындағы иманы дұрыс жұмыс істеп атқан болады. Сен сияқты жолдастан деген сияқты сөздер естетін болса, ол уже проблема болады. Yani o Allah Teala körsü әлемдегі адамды қандай қылғысы келді. Бүкіл қоғам адамдар ғана емес, сонымен бірге жан жануарлар ғана емес, сонымен бірге тау, тас, табиғат, үй, жай, бүкіл барлығы момын мусульман кегендігі үшін шыбын шіркейлер мен құрт құмырсқалар, мышықтар мен иттер, сиырлар мен қойлар, адамдар, бүкіл барлығы сол момын мусульманмен өмір сүріп жатқан үшін ол не істей алу керек ол? Олар қуану керек. Рахаттану керек. Сонда ғана Аллах Тағаланың Құранындағы момын мұсылман бар деп есептелінеді. Негізінде Алланың Құрандағы айтқан момын мұсылман осындай болу керек. Бірақ өкінішке орай біз оның бізде ешқандай несі жоқ, ешқандай бір көрінісі жоқ та. Бірақ мақсат сол. Негізгі мақсат сол. Яғни мақсаттар қойылған, бірақ адамдардың амалына байланысты мақсаттарға жетіп жатқан адамдар да бар, жетпей жатқан нелер де бар, адамдар да бар. Және сонымен бірге ас-салату нурун, намаз деген ол нұр дегеннің тағы да бір несі, бір тағы да бір дүниесі, яғни ертең қиямет қайымда ол оның жолын жарық қылатын дүние. Намаз қиямет бұл өмірде мәселен осындай десек, ал ертең қиямет қайымда болатын болса, яғни ол оның қараңғы жолын жарық қылатын дүние. Алланың алдында жарықтық беріп отыратын нәрсе ол не? Ол нұр. Алланың алдында жүзімізді жарық қылатын, өзімізден нұр шашыратып тұратын нәрсе ол не? Ол намаз. Және де Сират көпірінен өтіп жатқан білесіздер, Сират көпірінің үстінен өтіп жатқан, Сират көпірі дозақтың үстіне құрылған. Сират көпірі тозақ, жаһаннамның үстіне құрылған. Ал жаһаннам ол қап-қара қара түнек. Жаһаннам ол қап-қара қара түнек. Сират көпірі соның үстінде болатын болса, сол Сираттан өту үшін адамға нұры керек, жарық керек. Міне сол намаз соның бірі. Намаз ол не? Соның бірі. Яғни қияметтегі көрінісі адам баласын нұрландырады, өмірдегі көрінісі адам баласын қоршаған ортаның ішінде адамдар сонымен өмір сүргендігі үшін қуандырады. Бұл намаз. Енді қараңыз, «Ос-садақату бурханун» дейді. Садақа ол не? Садақа бұл бурхан, ол дәлел. Садақа деген ненің дәлелі? Оның жүрегіндегі Аллаға деген иманның бар жоқ екендігінің дәлелі. Садақа деген нәрсе не ол? Садақа деген тек біз неде ойлаймыз, тек қана ақша беруді ғана ойлаймыз ғой. Жоқ, садақа деген нәрсе әрбір жақсы іс.
Sadaka her bir adam balası orundaytın jaksı is. Ol kez gelgen dünye. Kez gelgen dünye bastısı sol adamlarga, korşagan ortağa, tau tasqa, jan janvarlarga payda istiyip atkan nerselerde jasap jatsa, ol sadaka istep jatkan bolat. Sadaka degenin jalpı mağanası sol. Al de onun içindegi akşa men sadaka kılu sol bir neşe sadakalardın bir nesi bir bölügü gana. Al əslili sadaka negizgi sadaka degen sözün mağanası ne? Sadaka degen sözün özü rastau degenini bildiredi. Yani ol ne rastaydı? Men Allah'ın kulu ekendigimdi jaksılık istew arqılı ne isteyim men özümdi dereldeyim. Men Allah'ın kulumun, paygambardın ümmetimin, Kur'an'dı kabıldadım, kıyamette Allah'ın alında cüzüm jarık boludu kalayım degen maksatımdı, jaksılık jasa arqılı ne isteyip oturam men, sadaka dalildeyip oturam, rastap oturam. Sadaka degenin mağanası sol əslinde. Al endi akşa men sadaka beru sol sadakanın içindegi bir punktu gana. Al bırak, jalpı sadakanın özünün mağanası ol ne? İsterip jatkan bükül jaksı ister. Ol adamlarga da, ol jan janvarlarga da. Tipte birüge karagan jımıyğanın da paygamber bize deydi. Birüge karap jımıysan da ol ne deydi? Sadaka deydi. Joldağı jatkan tasta alıp tasta da ol ne deydi? Ol da bir sadaka deydi. Bir sıyırga, atka, şöp salsan da ol ne ol? Ol sadaka. Yani sadaka degen sol. Men özümnün musulman ekendigimdi, musulman ekendigimdi adamlarga, korşagan ortağa jaksılık jasa arqılı ne isteymin? Dalil deymin. As-sadaqatu burhan, sadaka degen dalil degen nerse adam balasının imanının bar joq ekendigin jaksılık isteu arqılı ne isteydi ol? Dalil deydi. Odan keyin ne? As-sabru diyaun. Sabırlık degen nerse deydi bul sevle deydi. Sabırlık bul ne? Sevle. Bağana as-salatu nurun dedi. Namaz ol ne dedik? Nur dedik koy. Al endi sabırlık ne deyip atır? Bur sevle deydi. Nama sevlenin nurdun ayırmaçılığı ne? Sevle bul kün siyaqtı dünyada. Mesela mınau lampıçka var svetten. Odan ne taraydı? Odan sevle taraydı. Al aynanın kolunuzga alıp alsanız budan ne taraydı? Aynadan şağılısqan nuru taraydı. Nuru taraydı. Al sevle biyaqtan geledi. Allah aytadı. As-sabru diyaun. Sabırlık bul ne deydi? Sevle deydi. Onun mağınası kalay. Mesela ömürde, aşın karapay misal, bir, kişene bir otbasını alayıqta, otbasıda yerli zayıptın bir-birmen ұрысып қалғанын алайық. Yerli zayıp ne istedi kazır, bir-birmen ұрысып қалды. Bir kişken tayana problemi payda oldu, birinci kezde, sütü de bir-birmen ұрысты. Екі yerli zayıptını ұрыстыру, şeytanın, bir adamga arak ішіргенінен de öte алдындағы абыройлы іс. Adam öltürgüzdürü, arak iştürgüzü, ne bulmasa zına kıldırı, urluk jasatudan da iki yerli zayıptını bir-birmen ұрыстырып kalıvı onun altındağı şeytanın en ülken savabı sol. Şeytanın en ülken jetistigi adamlarda bir-birmen ne kılıvı? ұрыстырып koyu. No, Kur'an-ı Kerim'de, әлемде sihir degen dünya, sihir degen nerse әлемде en алғаш пайда болған кезде, en алғаш jındar осы sihir degen нәрсені пайда қылған кезде, en алғашқы істеген sihir не үшін қолданған білесіз ба? Семьяны бұзу үшін қолданған. Sihirde en алғаш семьяны бұзу үшін қолданған. Және сонымен бірге ерлі зайыптылардың арасындағы ұрыстырып, жанжал қылу, адамдардың арасын бір-бірімен ұрыстырып қою, бұл шайтанның алдындағы ең ұлы істерден. Şeytanın altındaki en ülken ne ulu isterdin? Şimdi karanız. Semya, yerli zayıptı, bir-birmen ne kıldı? Orsup kaldı. Bir-birmen kişke ne sözge gelip kaldı. Sol sözge gelgen gezde, sözge gelgen gezde, şeytan bunu plandastırdı koy. Sözge gelip bastaldı mı? Şimdi şeytan bunu orsup tasap koymaydı hiç kaşan. Ne kıladı? Arca kare bunu? Bunu kurdeliğinde retseydi. Mesela biz ikimiz birinci, aşeyin, ben bardım, ülke barganım, ne kımağın engin, dastarkan, jaymağın, karasım, eyelim, ne kıbatır, işte, telefon çıkalava, Instagram'da otur, men şarşap, agorottan bardım, barsam ne jok, dastarkan jok, şay jok, tamam jok, men ne isteyim, ayhay şu şıkaram. Dursuz ba, ayhay şu şıkaram. Ondan ikin, ayel ne isteyid, ol da ne kılad, ol da kötürlet, men de kötürlem, ayhay şu bastalad. Asıl neden bastalavatır? Bir piyala şay, bir üzüm nan, bir kese tamaktan bastalavatır, engime. Ama bizde kedirme söz var. Dağ'dan bası nenin kök sihir deydi? Daira Bay'dan kök sihiri. O kezde prosi iki kavim, iki avlet bir-birmen orsup kırılısı vardır. Tüpten tübündeki problemi neden? Ana sihir ananın agorotuna ötüp etken boldı. Bırak ayak jağı nemen ayaktalı vardır? Orus şanjaldın bir-birmen soğusumen ayaktalı vardır. Karanızlar, kez gelgen öte ülken probleminin bükülünün basında kişkentay bomağır nersi turadı. Kez gelgen ülken semyanın mesela yerli zayıpta ajıras ketip atırda bırak ұрыс жанжал қаяқтан басталған
Bağanağı bir piyalay şey, bir kese tamak, bir üzüm nandan bastalgan. Yani ana eke bir-birime ne istedi yani? Orsup jatır, orsup jatır, orsup jatır, şaytan bul jer ne kıladı? Bunu paydalanat da yani bayağı nan, kese, tamak emes. Üşü əngimeler basqan nersege awsa bastaydı. Sen bayağı da bitkesin, men sayağı da bitkem, sen bayağı da bitkesin, men sayağı da kürdelene bastaydı. Bir kese üşü semiyağı öte bası. Senin äuletin munday, menin äuletim sunday, senin äken bitip istegen, menin äken bitip istegen, senin atan bitip istegen. Bir kese qarasan üşü küpürlükke bala bastaydı. Sağan tigenim мен өкүнем сени алганыма мен өкүнем Кудай сени бүтсөм бүтө караңыз басы неден басталды бир пиала чай бир кесе тамак бир үзүр наннан басталды биринчи экөөнүн арасында суу менен урушуп болуп еді бир кезде онун экөөнүн арасында уже бир-бирине сен биткенсин сен маган айтканды амай коесин вот күрделенип атыр күрделенип атыр бул деген сөз караңгы кара түнек Karangı kara tünek. Birinci eşin kişkene karangıla ödü, kiyin karaya beredi, karaya beredi, kiyin kaap kara boğat. Ne kılamız? İzleyimiz. Niye biz orsu batırık? Bu aykaşu neden çıktı? Jaksa, bu aykaşu neden çıktı? Tamaktan çıktı, şaydan çıktı. Jaksa, sen nege tamak istegen joksun, sen nege aykaylap jatsın? Sol ekeun şeşip alsak, Allah bizge sol ekeun körgünden ken aytadı. Kala, arjak karayı ne kıl? Ömür sürürlerin, jalgastırınlar. Bir Allah'tın gelgen sınağı eken, Kuday tağalam sen keldin, sen o şerde erkekti nemen sınadı? Äyelmen sınadı. Äyel nemen sınadı? Kiyewmen sınadı. Äyelin kiyewmen kalay sınap atır? Tamak istemedin deyip, aykay şuşu çıkarın kese niye aytadı eken deyip? Al kiyew de äyelmen kalay sınap atır? Дәл сол кезде әйел дәл сол күні не қылып қалды? Телефон шығысы келіп, біреу SMS жазып қалды, немесе біреуге WhatsApp-қа жауап берейін деп берем деп отқан еді, қызығып неге кіріп кетті? Instagram-ға кіріп кетті. Бірақ әсілінде ол екеуі ұрсам деп, ол екеуін ұрсам деп сазаба тектін жоқ қой бір-бірімен. Мына түрлі-түрлі жағдай болды, мынау мынаған қызығып есінен шығып кетті. Мынау байғамай сол нәрсе не қылды? Сол уақытта келіп қалды. Егер де дейді, мәселен дәл осы жерде екеуі отырса, сабырлы қылып, проблема қаяқта екенін шешсе, бір күндіге бұлай болып отқан жоқ қой. Күндіге бұлай болып отса бір сәреді. Әр заманда қайталанып қалады ол нәрсе. Не үшін? Күйеуді әйелмен сынау үшін, әйелді күйеумен сынау үшін. Сол кезде екеуі отырса, мақсатқа қараса, неден пайда болды? Ар жақ қарай өмір сүруіміз керек па, керек емес па десе, барлығы шешіледі. Бірақ ол үшін не керек? Включательді қосу керек, сабырлық деген. Шикетіп қосса не жанады? Свет жанады да жарық болады. Проблема мынау екен ғой. Онда не қыл дейді? Әйел айтады, бопты қазір кішкене неғып тұрыңыз бар, қолыңыз жуып кеп тұрыңыз, мен жүгіріп барып неғып қоя салам, шай дайындай салам. Ар жағы 10 минут, 15 минуттың ішінде не болады? Екі жұмыртқа піседі, иә? Бір кішкене азғанда шай қойсаңыз, шай қайнайды, отырады, екеуі ар жаққа тамақ әңгімелесіп кетеді. Ана өзбектерде бір жаңа керемет бір дүние бар, сөз бар, не дейді, андай ерлі зайыптының ұрсуы шай орамалдың кепкенінше дейді ғой. Сондай шай орамал тез кебетін дүние сығып-сығып жайып қойсаң, бір кішкентай уақытта не қылып қалады? Кеуеді. Сол кезде жаңағыдай проблеманың басында включатель сабырлық деген жағу керек, қарау керек болды. Асобру дия деген осы. Және бұл семьяға ғана емес, бүкіл ұстанымның бәрінде сол. Бүкіл шығатын проблема, айқай-шудың бәрінде сол сабырлық деген нәрсені жақпасақ, ешкім ешесен көрмейді, бір-біріміз не қыла береміз? Ұра береміз, айқайлай береміз, ұра береміз, айқайлай береміз.